Референдум арқылы әрбір қазақстандық өзінің азаматтық ұстанымын білдіру керек. Бүгін теміржолшылармен кездескен парламент мәжілісінің депутаты Еділ Жаңбыршин осылай деді. 5-ші маусымда таңдау жасау арқылы әр азамат жаңа қазақстанды құруға елеулі үлес қоса алады. Басқосуда халық қалаулысы жалпыұлттық референдумның маңызын айтып, әр баптың өзгерісіне жеке-жеке тоқталды. Содан соң теміржолшыларды толғандырған сұрақтарға жауап берді. Сондай-ақ дауыс беру ережелері мен шарттарын түсіндіріп, саяси шарада белсенді болуға шақырды. Бұл референдумнан, бұл өзгерістерден әділдік пен теңдікті күтеміз. Бар нәрсе осы халықты тыңдайтын үкімет жасаймыз деп жатыр. Осыған да сенеміз. Осындай үлкен үмітіміз зор. Ата заң өзгергеннен кейін өзгертіп алсақ, ары қарай кодексі бар, басқа заңдар бар, соларға да өзгерістер ене береді ғой. Халықтың санасы бұрынғыдай емес, көп өзгерген, көп оянды, сауатты. Теміржолшылар бұл референдумға қатысты оң пікірлерін білдіріп жатыр. Бұрынғыдай енді өзгерістер болмайды деген сияқты кертартпа пікірлер жоқтың қасы. Енді өздеріңізге де белгілі білесіздер ғой, халық саяси өзгерістерге аса деп сене бермейтін бұрын, ал қазір жақсылықтан үміт күтеді. Сондықтан баршамыз референдумды қолдап дауыс береміз.